Ой, сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен сіздерге Айдананың қуыршағы 10-ші бөлімін айтып беремін. Ал ендеше тыңдаңыздар. Егер де 11-ші бөлімін көргілеріңіз келсе, менің арнама жазып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше бастаймыз. Айдана, кеттік. Балаңды құтқарамыз, деді қуыршағына. Қуыршағы кеттік деді. Екеуі аквариумның ішіне сүңгіп кетті. Айдана, аквариумның іші недеген үлкен теңіз болып кеткен деп ойлады. Сөйтіп, олар сүңгіп кеткен кезден жыртқыш адам деді қуыршақ. Айдана селк етіп қарады. Сөйтсе, сол жыртқыш адам келе жатыр екен шынымен де. Ол мойнына бір дорба асылбаған. Оның ішінде қуыршақтың ағайындары бар екен. Айдана соған қарай жүзе бастады. Бірақ олар ары қарай жүзе алмады. Бір әйнек пе тұрып қалған, бір нәрсе тұрып қалған сияқты болды. Ол Айдана «Хей!» деп қалып еді, ол адам естімеді. Бір түрлі адам екен, құлағы естімей ме, көзі көрмей ме деді. Сөйтіп, ол адам кемеге мініп кетті. Сол кезде алдындағы әйнек жоқ болып кетті. Айданалар да кеменің артынан жүзе бастады. Сөйтіп, кеме алып болады. Олар ағайындарынан кәуап жасайын деп жатыр екен. Айдана, олар кәуап пісіріп жей деп ойлады. Сөйтіп, бір дыбыс шықты. Сөйтіп, қараса, бір дыбыс шықты. Қандай дыбыс бұл? Деді Айдана. Қуыршағым, бұл менің ағайындарымның дыбысы. Олардың жаны ауырып жатыр деді. Сөйтіп, жыртқыш адам деді ағайындары. Жыртқыш адам келе жатыр деді ағайындары. Айдана түсінбей қалды. Егер де балалар, мен алдыңғы видеода айтқандай 11-ші бөлімін көргілеріңіз келсе, онда менің арнама жазып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.